Видео басталмас бұрын Локти деген каналды ұсынамын. Бұл каналда дизайн жайлы өте көптеген туториалдар бар. Ендеше кіріп осы арнаға тіркеліп кетейік. Егер де осы арнада кем дегенде 50 подписчик жиналмаса, мен сіздерге видео түсірмеймін. Мына видео негізінде не в теме болды, но сонда да көріп кетіңіздер. 2, 3, сігіліңдер. Бля, мен ұрамаймын, жап қорқамын мен ана нах. Түрін қарсы нах, пиздец, опасный ғой, заебал. Ұр қотақ бас. Ой, мақұл, мақұл, маш. Ұр, сука. Заебал. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра, нағыз қатын қатын емес, нағыз қатын кобра дейді ғой. О, бұл кім? Бұл деген Джон Прикол. Джон Прикол, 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 Қуғынбаев. Әбден нервныймын шешең, қотақ пидораздардың әбден қиыншылығын көргем да. Шешең, шешең, не басымыз деп қотағым жегім.